Так, Memfi майнингінде қалай ақша табуға болатынын, бұл жақтан қалай ақша шығарамыз, бұл Telegram ботты қалай қолданамыз, сол жайлы осы бейнероликте айтатын боламын. Сіз осы Telegram бот арқылы күнделікті табыс тауып отыра аласыздар. Достар, көрсетпестен бұрын да арнаға тіркеліп, лайк басуыңызды ұмытпаңыздар және өзіміздің жеке Telegram группамыз бар, ол жаққа да тіркеліп кетіңіздер. Так, қараңыздар, Memfi Telegram боты бар емес па негізі, бірақ та оған бұл майнинг жобасы дым қатысы жоқ, себебі бұл хайп проект болып саналады. Бұл жақта сіз обновление инструменттер сатып алу арқылы күнделікті табыс тауып отыратын боласыз. Так, ең бірінші бізге Telegram ботқа өту керекпіз. Сілтемесі осы бейнероликтің описаниясында тұр, кіресіздер. Одан кейін мына жерде «Обновление» деген орта түймені басасыздар. Осы жақта сіздер бірінші инструментті 20 долларға сатып ала аласыздар, сіздерге күнделікті 200 MMF токені беріліп отыратын болады. Немесе 99 доллар сатып алсаңыздар, күнделікті 1010 токені беріліп отырады. Так, одан бөлек міне тағы да жалпы саны 4 инструмент екен, соны көрсеңіздер болады. Мен бұл жақта бірінші инструмент сатып алдым. Бұл жақта инструмент сатып алу үшін басасыздар, «Купить сейчас» деген түймені басасыздар. Мына жақта «Недостаточно средств на балансе, сначала пополните ваш счет» деп тұр. Счетқа қалай ақша құямыз? Ол үшін «Мне» деген бөлімге өтеміз, «Перезарядка» деген түймені басамыз. Одан кейін мына жақта, как обычно, хайп проекттегілерде сіз бұл жақта сеть таңдайсыз. Мысалы, BEP 20 USDT таңдайсыз. Осы адрес кошелекқа сіз бағанағы 20 долларды жібересіз. Счетыңызға түсті, болды, сізге сәтті қосылды. Ендігі сәтте мен уже, менде 24 сағаттық майнинг болып және тоқтап қалды. Мына жақта «Требовать прибыль» деп басамын и қайтадан басынан мен майнингті қосатын боламын. Майнингті қосу үшін міне өзі автоматически қосылды. Сізде осы автоматически қосылатын болады и обратный счетчик 24 сағат жүретін болады. Біткеннен кейін бағанағыдай «Требовать прибыль» деген түймені басып, тағы да майнингтің келесі қадамына қосатын боласыз. Сөйтіп күнделікті сіздер 2 доллар табыс тауып отыратын боласыздар. Окупаемость 10 күн, одан кейін сіздер плюсқа шығатын боласыздар. Мен 2 күн бұл жақта майнинг жасадым и менде 401 Memfi токені жиналған екен. Енді бұны қалай шығарамыз десеңіздер, ең бірінші бізге USDT ауыстыру керек Memfi-ді. Мына жақта «Все» деген түймені басамын и «Поддержать» деген түймені басамын. Все, бізде сәтті токен ауысты. Енді бұл жақта доллар ретінде шығарып алу үшін «Отзывать» деген түймені басамын. Так, мына жақта бізге «Пароль ойлап табыңыз» деп тұр. Онда біз пароль ойлап табайық. Так, «Подтвердите пароль» дейді, қайтадан жазамыз пароль безопасности. Бұл, яғни пароль безопасности деген, сіз ақша шығарған кезде осы парольді енгізетін боласыз. Бірақ та төрт парольді да бірдей қылдырып жасап қойсаңыз болады. «Поддержать» дегенді басамын. Ендігі сәтте мына жақта «Все» деген түймені басамын. 4 доллар, пароль безопасности, міне қазір біз жазған паролімізді қайтадан осы жаққа енгізетін боламыз. Комиссия сұрайды екен, «Налоги» деп жазып қойған екен, 32 цент. Ладно, 3 доллар 6 цент бізге счетымызға сәтті түсетін болады. «Поддержать» деген түймені басамын. Мына жаққа өзіміздің BEP 20 USDT адрес кошелегімізді енгізуді ұмытпаймыз, мен қазір сәтте ұмытып кетіппін. Енді мына жақта «Поддержать» деген түймені қайтадан басамын и бізде ойланып жатыр және де ақшамыз сәтті шыққаны көрсетіліп тұр уведомление ретінде. Және бұл жақта партнерская программа бар, әрине, «Команда» деген. Сіз өзіңіз жеке сілтемеңіз арқылы адамдар шақырып және де доллар ретінде табыс тапсаңыздар болады үш следующий левел программасы бойынша. Так, счетымызға ақша түскенше, достар, мен бір бастапқы тағы көрсеткен бір майнинг жайлы сөз қозғағым келіп тұр. Тенек деп аталады. Бұл жақта күнделікті мен тоже табыс тауып жүрмін. Бұл да тоже майнинг, екеуі бір біріне ұқсас. «Требовать прибыль» деген басамын. Все, бізде майнинг қайтадан іске қосылды. Тоже сондай, бұл жақта мына аламыз да USDT-ға ауыстыратын боламыз. Все, «Выкуп успешно» дейді. «Отзывать» деген түймені басамын, «Все» деген басамын, пароль для снятия средства қоямын, «Поддержать» деп басамын и все, бізде ақша сәтті шығарылды. Қараңыздар, кетейін сіздерге қанша рет бұл жақта шығарғанымды. Так, бір рет шығардым, екі рет шығардым, үш рет, төрт рет, бес рет уже вывод жасаған екенмін. Яғни бұл жақта 5 доллар табысқа жеткен екенмін. Міне, достар, бағана шығарған 3,6 долларымыз сәтті келіп түсті. Одан бөлек қазір біздің тағы да 1 долларымыз түседі, бірақ та одан уведомление келіп қойды, что 1 доллар келді деп. Сондықтан, достар, екі шығарған жобадан сәтті келіп түсті. Сұрақтарыңыз болса, комментарий жазып кетіңіздер. Сау саламатта болғанша.